Серіктің концерті қалай өтті, несімен ерекше болды енді? Бірінші концерті ғой, негізі Серікпен өзімен досымыз, мен құрдасым, замандасым. 10 жыл армандады осы концертті. Иә. Қысқаша бейне материалды көрейік. Сен бардың ба ол концертке? Барған жоқпын. Жақсы, бейне баян. Бұйырса, мен бірер минуттан кейін алғашқы концертім басталады. Астананың төрінде конгресс холда. Енді бір алла жар болсын. Бәрі ойдағыдай болады деген ойдамын. Біз сақадай саймыз. Алла қолдап, әйтеуір жақсылап өткізіп алсақ болғаны. Енді көрермендер барлығы отырды, жайғасты деп ойлаймын. Бұйырса, жақсы көңіл күй сыйлауға тырысып бағамыз ғой. Астанадағы ең алғашқы кешінің алдында Серік толқып тұрса да, серілігіне сын болмасын деді ме, әйтеуір қобалжып тұрғанын білдірмеуге тырысты. Сахна сыртындағы бикештердің қар баласы, тілекшілердің тік тұрып жүгіргендері, былай тұрсын продюсері Алтынбек Рахметов, тұңғышының тұңғыш қадамы үшін тақым қысты. Тойдың болғанынан болатысы қызық, көзді ашып жұмғанша концертте басталып кетті. Жүрдек пойыз кетті, саған қолым жетті. Жүрдек пойыз шынында да оның ең алғашқы қолтаңбасын қалыптастырған ән. Кезінде продюсері осы әнмен жұрттың түйілген қабағы жазылып, көңіліндегі мұңы ұмытылса, мақсатымыздың орындалғанын деп еді. Содан бері Серік тыңдарманының көңілін көтеруге жұмыстанып келеді. Көбіне оның сенімді серігі саксофон. Айта кетейік, Серік кеш қонақтарынсыз жалғыз өзі өнер көрсетуге уәде берді. Концерт 100% табиғи дауыста өтті. Тіпті оған костюм ауыстыруға да уақыт бөлінбеген. Тек қана өзім өнер көрсетем, ешкім болмайды. Кейінуге де Алтынбек ағамыз бірақ минут уақыт берді. Сондықтан Алтынбек ағамыз бір минут ішінде кейін үлгерді, соны үлгеруге тырысамыз бұйырса. Және де тосын сыйлар, көптеген тосын сыйлар болады. Шамам келгенше алып шығамын деп ойлаймын. Айтпақшы, Серіктің концерті болатын күні Астананың ауа райы сан құбылтты. Тосын мінез танытты, бірақ көрермен мен Серіктің жүздесуіне ауа райы кедергі бола алмады. Енді бүгін шынымен де суыққа қарамай, жаңа дауылға қарамай адамдар ағылып келіп жатыр. Үлкен рахметімді айтамын. Ол кісілерге бас ием. Сондықтан Астана негізі үйреншікті ғой. Кейде дауыл болып кетеді. Қызылордада бізде жел тұрып тұрады. Қызылордан баласы Астанада кеш беріп жатыр деп естіп, сол желдерді бізге қарай бірге қосып жіберіп жатқан сияқты. Не деген философиялық түсінік. Қызылорданың желі Астанаға Серікті қолдауға келген екен ғой. Ай, секош, әйтеуір жүрген жері бір позитив. Суық кеште көрерменнің көңілін жылтқан кеш болды. Жуырда хабар арнасынан толық нұсқасын көріңіздер. Марал Сатқанғалиева, Берік Сенбеков, Таңғы хабар.